батылдықты күш пен кәсібилікті қажет ететін жұмыс шахтинск қаласының тұрғыны Ильяс сайфутяров әке жолымен абыройлы қызмет атқаруда қара алтын өндірісі тау кен жұмысы жайындағы отбасындағы күнделікті әңгіме осы салаға деген қызығушылығын оятқаны. жас кеншілерді кәсіби ортада даярлау турасында келесі репортажымызда шахтинск қаласының тұрғыны ильяс Сайфутиаровтың жер асты жұмысына нақ кіріскеніне 5 жылдың жүзі болған әкемнің айтуымен тәлімімен шахтер болуды жөн көрдім дейді ол бүкіл отбасы өмірі тау кен кәсіпорны жұмысымен тығыз байланыста осы таңдаумен ильяс қарағанды политехникалық колледжінде оқып тау кен электромеханика біліктілігін меңгерген тяжело было первое время конечно потому что жұмысқа тұрған алғашқы кезде әрине оңай болмады өйткені теориялық білім өз алдына ал тәжірибе де өзгеше болады бірақ учаскеде кәсіби білікті мамандар болды олар осы жұмыс ыңғайына түсіп меңгеріп кетуіме көмегін тигізді колледжде қондырғы болсын оны жалпылай айтады ал құрылғыны қалай жөндеуге болатынын біле қоймадым ал учаскеде барлығын қолмен ұстап көріп білікті мамандар көмегімен үйрендім бүгінде ильяс сайфутияров шақтада жұмыс істей жүріп қарағанды техникалық университетінде теориялық білімін жетілдіруде студенттік орта көп нәрсеге жаңаша қарауға жағдай жасайды дейді ол теориялық негіздер біліктілікті арттыруға және барлығын жұмыс барысында тәжірибемен салыстыруға мүмкіндік береді жұмыстағы әріптестермен кенші отбасындағы атанасы да реті келсе кеңестерін айтып жолын нұсқауда у меня отец шахтер менің әкем шахтер анам болса газ қорғаныс операторы болып еңбек етті атам да кенші болып жұмыс атқарды мен сол кенші әулетінде сол ортада өстім ата анам үйде жұмыс барысын талқылайтын ортақ әңгімелері тау кен саласы болды сол айтылғанның барлығын бойыма сіңіріп естіп біліп өстім кенш әулетінің жалпы жұмыс тәжірибесі бірнеше ондаған жылдармен жалғасуда біздің көмірлі шақарымызда тау кенсіне машықтанған отбасылар да өндіріс ошақтары емес бір ғана қармет акционерлік қоғамын өзінде қазір сегіз кеніш шығыс тау кен байту комбинаты сонымен қоса қарағанды тиеу көлік басқармасы технологиялық көлік басқармасы және газсыздандыру арнайы кеніш монтаж басқармасы бар қажырлы еңбек төзімді ерлермен қатар әйелдер жұмыс істейді ең бастысы қажетті біліктілік болуы керек дейді кейіпкеріміз өйткені қара алтын өндіру жалғасып жатыр және бұл іскерлік одан әрі ұлғая түседі қармет кәсіпорындары екі мың жиырма жылға қарай көмір өндіру ауқымын тоғыз миллион тоннаға дейін жеткізуді жоспарлап отыр бақытгүл матуова шалқар николай шевелев бесінші арна